Бурабай ұлттық табиғи паркының өкілдері жануарлардың азығын 2 есе қымбатқа сатып алмақ болған. Бұны әділдік жолы қоғамдық бірлестігі анықтады. Ұйым өкілдерінің дерегінше мемлекеттік мекеме 32,2 миллион теңгеге 206 тонна сұлыны алуды көздеген. Яғни әр тоннасы 156 250 теңге. Алайда оның нарықтағы бағасы 55-75 мың теңге аралығында. Ал ұлттық табиғи паркының баспасөз қызметі жануарлар азығы мемлекеттік сатып алу порталы арқылы былтырғы бағамен сатып алынбақ болғанын хабарлады. Оған тек инфляция өсімі қосылған. Осыған сәйкес біздің үйіміздің атымыздан Бурабай табиғи ұлттық паркіне тиісті хаттама жіберілген болатын. Және де соны қарастыру аясында бүгінгі таңда сол конкурсының хабарламасы өз күшін жойылды. Және де болашақта тиісті қаражатты бөлу аясында басқа тиімді бағамен жариялайтын болады.